Айттым Сәбит ағамызға, Мұхтар Шахановқа хабарласпай. Мен айттым, Мұхтар Шаханов, менде телефон жоқ. Сәбит ағама звондағанмын сол күні. Сол кешке звондадым. Ол кісі енді жасы Қайдар ағамыздан кіші болса да, не, денсаулығы біраз нашар болды, өздеріңіз білесіз. Ауырып жатыр екен. Ол сол кісі енді өзінің көңілін айтып жатыр, баталығын айтып жатыр. Иманды болсын, топырақ торқа болсын деп жатыр. Сосын айттым, маған ана өмірбаянын қысқаша жазып жібер, мен Қазақстанда газетке бір баяндама жасаймын деп. Ну, соны хабарлауымыз керек, соны айтып отырмын мына халық көзінше. Ол өз атымнан өзіңізге енді мықты болыңыз деймін. Жаңа бағанадан бері айтып жатыр, Қайдар ағадай адам жоқ арамызда, орны толмастай болып кетті. Енді Қайдар ағам өзімізге адамгершілік жағынан үлкен үлгі, өз басыма үлкен үлгі. Сол Қайдар ағамның енді жасаған істерін біз де тастамай, ізбасарлары бар, сол жасаймыз ба деп үміттанамыз.